Шығыс Қазақстан облысында ерлі зайыпты қос зейнеткерді айуандықпен өлтірген күдікті ұсталды. Қолға түскен 37 жастағы азамат марқұмдардың көршісі болып шықты. Дүйім жұртты дүр сілкіндірген қанды қылмыс Прибрежное ауылында болды. Күдікті 83 және 74 жастағы зейнеткерлерді бірнеше жерден пышақтап, із қалдырмау үшін үйін өртеп жіберген. Оқиға орнына келген өрт сөндірушілер жалынды ауыздықтау барысында екі мәйіт тауып алған. Марқұмдардың денесі жартылай жанып кеткен екен. Араға 10 ай салып күдікті ұсталды. Сөйтсе, жауыздыққа барған азамат өзге емес қос қарияның көршісі болып шықты. Ол ауыр қылмысқа баруына арадағы кикілжің себеп болғанын айтады. Осы факті бойынша 37 жастағы ер адам ұсталды. Оның жәбіріншілермен ара қатысты жағымсыз болған. Кісі өлтіргеннен кейін ол үйді өртеп, оқиға орнынан қашып кеткен. Қазір күдікті қамауда, сотқа дейінгі тергеу әрекеттері жалғасуда.